Al endi mana endi osu konaktyň içinde sonra jaň organda agamynyň kasynda enisi geldi, sol enisi biziň osu otanga bul otanga kim gelip kim getpedi. Biz bu ýerde Manap Kökün agamyz da boldy, Bek Sultan da boldy, talay ülken talay jaýsandar boldy. Sol endi ülken şaňraktyň biri diýip, sonuçtan biz mana osu kelgen konak bala bolsa da bizge osu özüniň lebizini tyňlap galygymyz gelet. Söz mana konak özü Asanbay. Мен өзүм тааныштыра кетейин. Ай артыктык болмас. Жа Манап Көкөнт деп айтпаңызчы, Манап Көкөнт ауылынан биз мына Талап совхозунун 3-чү бөлүмчөсүндө турабыз. Мектепте ошондо завуч болуп иштейм. Калеге мына жаңы кишилер, карыялар айтып жатат жакшы ниеттерди. Бунун өзү мен мына биринчи рет көрүп отурмун осында ийги бастама экен. Карыялар да айтып жатат. Бул үлкөн жаңагы әке көргөн, ок жандар шеше көргөн томчу жер дейди го жаңа. Атамыздын жаңа Әділбек атамыздын да жакшы жактарын, әжемиздин да жакшы жактарын айтып жатат. O kişilerin ol jaksı neden terbiyelengenden biz Raymbek ağamızdan aq bilemiz biz. Biz o atkaru komitetini istep jür. O kişinin jaña Әділбек atamızın da bir yerinde ötük aytayın desem de Quday ötük aytıspayt degen sözler bar eken. Sol jerin sizden de bir şey görüp otdum men Qalekeñdi. Al Qalekeñdi biz birinden de bilemiz. Eşkinde bilip olsa qoyın ötük aytayın dese de onu ötük aytanbaytın nesi osı kişiге darğan eken o dep oylaymın. Osında mine İyi bastamalar bizim de erkeğimiz, şeşemiz var mı? 80-90'a yakındağın, 90'a kep kaldı. Oğuzunda yanda, yana aytmakçı siz erkeğimizin öğretini bilmeyip biz dağısını yazıp olamız deyip. Kaç teknika jetedik o, video filmde, video kameralarda var. Bunda magnetofonda da var. Yani oğuzdan keyin var, men de erkeğimde video kameraya ne kutsirip asam bade oylayacağım. Erkeğimizin de hiç magnetofonda söz yok. Ne karelerde oturursunuz bunu. Yani mesela yerimizde de buna video kamera teknika dayın barlığı da yazılığa da bulat ve sonu özümüz kolu almaca ölüyoruz. Buna o jaksı nersiye geçindi. Oysunda jaksı nersiler, eski sürü atananı, ol ülkündü silav, biz de olu sürü kısa sürü atımız, osu rekinler, kalekinler siyahtımına, ağalarımız otururken, akınlarına, bekenler, atalarımız, osu kısaların ülke ösiyetleri bizge de önege, osunda biz avulumuzga barganda, osunda körbe ülkün nersiyeken, деп айтып барабыз, мәкең айтып барабыз Манап Көкөнов ағамызға. Міне, осындай жақсы бастамалар бола берсін демекшіміз. Біз тілектеспіз, оттың басы аман болсын. Ал енді бұның енді мына асығып отқан ағайындарға рұқсат беремін де, енді біздің енді тағы бір бұның жалғасы бар. Жалғасы бұның мынандай. Бізде мына мен осы шақырғанда әркім қасына өзі кішкентай балаларын ертіп кесе деген өтінішпен жасағанмын. Оның себебі Құдай жағы байқарағанға бақпарат дегенде 82 жылы осындай біздің кенжеміз екі баланы дүниеге бере салған Айман Шолпан. Анау сондықтан Айманға былай дейміз. Айман, Айман, Аймансың. Жағдайың жайлау жаздайсың. Сөйлесең шешен сандуғаш. Бейне бұлбұл сайрайсың. Шолпанға. Шолпан, Шолпан, Ақ Шолпан. Дуалы биік ақ қорған. Теңселсе су төгілмес. Бәйгеге түскен жоқ адам деп ек қызыма арнадым. Содан кейін мынандай деп айттым. Қатар өстен екеуің тебіскен құлын тайдайсың. Қатар өстен екеуің бәйтерек бейіне талдайсың. Қатар өстен екеуің таңғы салқын жаздайсың. Қатар өстен екеуің қатар ұшқан қаздайсың деймін. Сөйтіп енді Айман Шолпан сіздерге арнап мынау әке бар, шеше бар, соларға арнаған бір өлеңі бар. Соны қазір тыңдасыздар, содан кейін рұқсат беремін. Айман Шолпан шақырмаған. Айман Шолпанды қазір сіздерге өлең айтпай соны тыңдасыздар, содан рұқсат беремін. Ortamızda atası ve bir kirin.
Rahmet rahmet. Болды енді рұқсат. Сабаға енді Құдай көрші қоныстан дейді. Оның бір жанда сіз өзі нағашын ішіндегі ең жақын нағашым осы туды бітті. Менің әке-шешемнің бәрін көзін көрген сізсіз. Енді мына Құдай деп көрген жарды Исекеңде отыр, бәрі келді ғой енді. Басында жаңағы ақындар, бекіңдер бәрі сөйледі. Осында отырғандардың бәрі сөйлесті, қарилердің бәрін. Енді мына енді sizge aytatınımız, bosu bugün beni akışçımda oyga sürüp oturmuz. Sol bizim akışçım jönde ne aytas, kıskaşa aytıp, sol endi özünüzün lebizinizi bildirseniz. Mınav, Adilbek bağı jaksa demedi o, sözge bay. Mınav, afamızdan tuğan, biz jendelimizde jaman emez. Al endi, köp sözlü, men de öte köp köp sözge şişen emezsin o endi. Olsun men endi, tamam o men sözüm. Sapege önde sözcü de maman satıp atsız mı? Bunlar kovrak molda uvaytmaz mı? Jatma. Osu bugün gün bunu akışçımızı oyga salıp otkan dağı kadirge yendi akışçımızdın ülkünü ana jağından bunu Kayşayım apamız. Kayşayım apamızdın biz üçün jağı şişimizden köp yenbeği var. Al endi ol Kayşayım'nın yolu bir baska. Bizim bari adım ılıkkı yetkizgen azamat kıgan Kanşayım. Sonuçtan Kanşayım'ın altında Әділбековтер семьясының бәрі де қарыздар екенін біз білеміз. Өйткені жоқшылықтың кезінде әйтеуір бізді жетілдірген осы шешеміздің орнына шеше болып осы кісі. Сондықтан да біз Қайшайымды ойлағанда, Қайшайымды көргенде шекір шешемізді көргендей боламыз. Біздің бәрімізді жетілдірген осы Қайшайым. Сондықтан да сөздің кезегін осы Қайшайым әпшемізге береміз. Тәтті құдан оянып, талбесікке таянған анамызды еске алып ұшыттыр. Асқартау бейік шын қолған, ата анамызды еске алып отырған. Мұна қалай інімізге әкесінің жасын бере берсін, әкесінің мұна бала шағасындай бала шағалары өсіп, қуанышына, қызығына ортақ қоп, біз ұрсы дағдырдың шешкен өмірмен біз де қуаныш етіп жүре берейік. Сол үшін мұна сөз бергеніне інімнің. Өте ризамын ағай. Дастырғандар кең болсын. Дастырғанда бақытты болсын. Нандары балашағасын табысты болсын. Наны жемісті болсын. Аңсаған арманына жетіп мына інімнің фундаменті мықты болып, шаңырағы биік болып, аспан ашық жол жазық болсын. Сол үшін енді рахметімді айтамын ағай. Ай рахмет. Ал енді әрбір баладан өзінің өзіндік жолы бар ғой. Атадан, анадан алып түрлі-түрлі ұл қыз келе береді. Соның ішінде мына екі төлді бірдей емген дегенде ақ біздің ортамызда әрі нағашымыз, әрі жаңағы шешеміздің екі жақтағы шешеміздің көзі керек десе, шешеміздің шешесінің көзі бізде жаңағы Аққанша Аймағанбет қызы дейді. Ол Қанша дегенмен Әділбектің қызы болғанмен сол Аққанша апамыз, ол салтанаттың да көзі, Аққанша ол әуегүлдің де көзі, Аққанша Ақдәулеттің де көзі, Шекердің де көзі. Сондықтан да біз Аққанша апамызды өзімізше аналардың ішінде бір пір тұтатын әпшеміздің бірі. Сондықтан да сөз кезегін осы Аймағанбетова Аққанша Әділбек қызына сөз бергім келіп отыр. Айналайын. Қали көкемнің аққанжесі болып, бүгін алдымызда жаңа жыл келе жатқанда Қали жанымның бөпе болып туғаннан бері 50 жыл өткізгеніне құтты болсын айтып қоямын біріншіден. Кішкентайымыз деп көп айналып, бұны әлі кішкентай көріп жүредік. Барлығымыз өткізбеген ата-ананың еске алатын күнін өткіздіріп отқанына өте қуанышты болып, туысқан туғаны болып, аға інісі болып, жеңге келіні болып, балалары болып, бәрі толқы үстінде отырмыз. Бәрлігіміз бір жағадан бас шығарып, бір жеңнен қол шығарып, Қалидың біреу ағасы болып, біреу жағасы болып, біреу апасы болып тілеулеспіз. Қали мен Сәлиманың қадамы құтты болсын, көрген балаларының рахатын көрсін. Оң жағында оң отау, сол жағында сол отау болып, артымыздан еріп келетін Қалиымыздың Асқар деген балалары, Мұқтар деген балалары, сәттері, жүмекені барлығы да өзіндей абзал әке болып, қыздары Сәлимадай тәуір
Otan алдындагы көзгө түшөтүн кадырлы эр семьянын бир-бир кызы болууна апасы Аймагамбетова акканша тилеулестигин шын жүрөгүнөн, баатыр ана жүрөгүнөн, баурластык жүрөгүнөн апалык ыстык лебизин билдиреди. Иншааллах. Мени тәрбиелеп келе жаткан әкемнин де шешемнин де көзү, Салтанат әжемнин сиңлиси Гүлзейнеп апама миң рахмет айтам. Бир семьяны өз алдына өсүрүп, өз алдына өндүрүп Өз алдына бір мекеме қылып, орда қылып, отау қылып, Сунағата туып өскен жерімізде, Сунағатаның ақсақалы қып тәрбиелеп отқан Қалидің апасы Гүлзейнеп апамның дені сау болсын. Ойлаған мақсатына жетіп, қатар кемпір жолдастарының алды болып, туған туысқанға кімсің Гүлзейнеп, молда қызы деген атағына кір келтірмей жүрген, барлық өмірін қали үшін, барлық өмірін Сәлем үшін арнаған апам денсаулығы мықты болсын дейін. Алыста жатқан ізі, көзі Жұмашбектің барлық семьясында балалары, Жұмашбектің өзі апама сеніп, мені сол үйдің семьясының ақсақалығын делегат қып жіберіп отыр. Барлығы да қатысатын жүрегі бар еді, тілегі бар еді. Не пайда, мынау бетбұрыстың жағдайынан келе алмай қалды. Бәрлігі да оқу жасындағы бір бала кеме отыр, оқудан сұраным Мұхамметжан Жұмашбектің ақкенжесі болам деп, бұл да үлкейіп қалды, Мұхамметжан келіп отыр. Мұхамметжанның қали ағасының үйінде осы екінші кездесуі. Бір мәрте 3 жасында келіп, енді мынау 9-шы класс оқушы болғанда келіп отыр. Бұл Мұхамметке толқып, үлкен мәртебе болып отыр. Мен де қали ағадай болам деп, көшенің шетінде жүргенде өзін-өзі мұқ ұстап, белесебетте. Көрінісі Әділбек көкеме ұқсайды. Мен көке деуге, секер апа деуге бала кезімнен осы күнге шейін ешқандай айтсам, Ақдәулет көкем мен Әбіп апам естіп қоятындай көрем. Өйткені ішімнен ұрлап айтып, кішкентайымнан әдет ағам. Солардың 14 баласының орнын басып, елге келгенімде бірінші рет Әділбек қызы болсам да, Ақдәулеттің Әбіпінің ақ сүті алақаны, Салтанат әжемнің 72-де сүт шығарған есіме түсіп, еш уақытта Әділбектің қызы деп айтпаймын. Халық бағалап айтқандарына ішімнен рахметімді айтып тұрамын. Мына тұрған әкемнің суреті менен түрі өңімдегі тірідегі кезімде де сондай ақ қып көрдім. Дендеріңіз сау болсын дегендеріңіз жете беріңдер. Барлық ұлы қызымыз көзіміз жоқ па, өстіп еске алып тұруын сұраймын. Толқыма, толқыма. Рахмет, рахмет. Енді мынау енді Ақынжанікі дұрыс қой енді. Құдай біреуден бере ма, оннан бере ма, 30 жылдан бере ма, Құдайдың өзі біледі. Ал енді мынау жаңағы өзі кішкентай күнінде дүниеге келгенде Қараторғай деген екен. Қараторғайдың себебі де сол күләнда дүниеден кететінін білді ме кім біледі? Бірақ Күләнда кеткенде оның жұбайы да осы отанның бейбітшілігі үшін отанға қорғауға кеткен екен Биназар жездемізде. Құдайға шүкір орында мынау Зүлфия отыр. Зүлфияның осы артында із қалғандығы Биназардың қызы, Қыпшақтың қызы деп. Ал енді бұл да жаңағы екі емшекті бірдей емген, жаққанша үш емшек емсе, бұл да екі емшек емген ем болған. Бұл да үш емшек емді керек десе. Айып әкесінің де емшегін емген. Сондықтан да бүгінгі мына осы шаңдаққа бір үлесін қосатын осы Биназар қызы, Күләнда қызы, мынау менің емшектесім Зүлфияға өзінің лебізін айтса деп өзіме өтініш жасаймын. Емшектесім қари, емшектесім болғанда мына қазақта мақал бар ғой. Мақал әрі айтуы аңыз болып кеткен мен басыма көк төс қоясың ба деп баласына сол айтқандай ақ мен мына бүгінгі күні мына дастарханның үстінде қатты ырза болдым қалиға өте толқудамын бір жағы жаңағы бекен нағашымыз айтпақшы бірінші рет басқа қазақтың салты бар ғой енді ол мына құрымық осындай пешем сайын, әлгі жыл сайын еске алатын. Мынау бірінші рет болды қалидың. Мына істеген жақсылығы, үлгісі.
oğan ırzam. Şimdi aydatın sözünü tutup kaldım. İyi. Yemşek de soğandı. Şimdi adamın başından her türlü ömür ötüyordu. Әжемізді еске алдық, әкемізді еске алдық. Сө әжеміздің ең үлкен қызы, Күләнданың қызы деп отыр мені. Мен енді әжемнің немересі болсам да, өз қызындаймын деп, әжем маған сөйтіп еске алатын аңғай. Қызым үшеу, екеуіміз деп. Мен солар емшегінен өстім бір жағынан. Бір жағынан сол, оның бір жағында мына Қали, менің анамды өлді деп есептемейді. Бәрлігіна үлгі тұтып, бәрлігіна ескертіп, мынау біздің емшектес апамыздың қызы, осы апамыз үлкені деп жүргенге мен өмір бойы ырзамын Қалидің тірлігіне. Нағашыларымның ішінде емшектес өзгешесі. Соң енді Қалимына 50 жасына, тағы 50 жас, 100 жасай берсін. Бала шағасы ынтымақты болсын осы әкесінен көргенін істеп. Ұлы қызына үлгі болсын қалғандарына. Басқа не айта берейін?